Жамбыл ауданы Шәкен Ниязбеков ауылында ақындар адалдықты жырлайды атты облыстық жас ақындар айтысы өтті. Бұл сайыс ауданның 95 жылдығы мен суретші Қазақстанның мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбековтің 85 жылдығына арналады. Ақындар туған өлкесі мен тұлғаны жырға қосты. Гүлзат Сейдуллақызы толығырақ жалғастырсын. Сөз додасына білімді де білікті жас ақындар келді. Себебі аудан тарихы мен танымал суретшінің ғибратты ғұмырын жырлау үлкен талант пен талапты қажет ететіні белгілі. Жел мая мен қорқыттар таппай кеткен жер ұйып мекенсің ғой анығында. Ақындар айтысының сөз барымтасын аудан әкімінің орынбасары ашып беріп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Өнер додасына тәжірибелі айтыс ақындары төрелік етті. Бізде бұл айтыс тұрақты жылда өткізіліп тұрады. Бұл айтысқа 12 ақын қатысуда. Алла қаласа, алдағы уақытта да осындай үлкен деңгейдегі айтыстарды ұйымдастыру жоспарымызда бар. Ақындар айтысында жүзден жүйрік шыққан Шу ауданынан келген Айым Көшербай жеңімпаз атанды. Жеңімпаздарға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Гүлзат Сейдуллақызы, Сапар Серікұлы, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданынан.